Бүгін 20 наурыз Қазақстан Республикасының парламент мәжілісімен барлық деңгейдегі маслихат депутаттығына сайлау күні. Қазақстанның қиыр-қиырымен алыс жақын шетелдегі дипломатиялық өкілдіктерімізде ел азаматтары өз таңдауын жасауда. Ел болашағына маңызы зор саяси науқанда әр азаматтың даусы шешуші болуы мүмкін. Саяси доданы арнамыз барынша бақылап көрермендерге ақпар таратып отырады. Біздің тілшілеріміз орталық сайлау комиссиясында сайлау қорытындысы шыққанша жұмыс істейді. Соңғы ақпар бойынша елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дауысын берді. Ал дәл қазір студия мен Астанадағы әріптесім Құрманбек Жұмағали тікелей байланыста. Құрманбек, сайлау науқаны қалай өтіп жатыр? Қандай жаңалықтар бар? Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Анурбек. Ел аумағында орналасқан барлық сайлау учаскелерінде дауыс беру әділ әрі ашық жүргізіліп жатыр. Саяси шара ешқандай заң бұзушылықтарсыз, сайлау заңнамасының нормалары бұзылмаған. Бұл жайында орталық сайлау комиссиясының мүшесі Ләззат Сүлеймен мәлімдеме жасады. 10:00-дегі жағдай бойынша дауыс беру парақшаларын 17,57% сайлау бюллетендерін алған. Қазіргі таңда сайлаудың әділ өтуін халықаралық мыңнан аса халықаралық байқаушылар, онымен қоса саяси партиялардың сенім білдірген өкілдері және де үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері қадағалауда. Қазіргі таңда менің қасымда орталық сайлау комиссиясының мүшесі Бақыт Сәрсенбайұлы тұр. Бақыт Сәрсенбайұлы, дәл қазір дауыс берушілердің қанша парақшасын алғанын айтып берсеңіз. Енді осы уақытқа біз ақпарат түрде хабар алдық. 40,21% сайлаушылар бюллетені алып, өз дауыстарын беріп қойды. Ешқандай заң бұзушылықтар болған жоқ қой? Заң бұзушылықтар ешқандай жоқ. Орталық сайлау комиссиясына қат түрде, ресми түрде қаттар келіп түскен емес әлі. Бірақ не дегенмен біз өңірлердің бәрін қадағалап жүрміз, бақылап жүрміз. Болған жағдайда әрине сіздерге хабарын береміз. Жақсы, рахмет. Орталық сайлау комиссиясында болған шаралар жайында айта кетсек, комиссияның төрағасы Қуандық Тұрғанқұлов Шанхай ынтымақтастық ұйымы миссиясының өкілі Игорь Морозовпен кездесті. Артынша шетелдік байқаушы журналистерге арнайы брифинг берді. Онда үлкен белсенділікті байқадық. Сайлау учаскелерінде барлық қажетті стандарттар сақталуда. Сайлау процесі жалпының назарын аударта алды дейді. Сонымен қатар сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко өзінің брифингінде беріп үлгерді. Оның айтуынша шетелдердегі дауыс беруге 14,000 азамат тіркелген, барлық елшіліктер штаттық режимде жұмыс істеуде. Шетелдердегі Қазақстанның мекемелерінде 65 сайлау учаскесі құрылды. Ондағы сайлау комиссиясының құрамы Астананың маслихатында бекітіліп, жергілікті бақта жарияланған болатын. Қазіргі кезде әртүрлі себеппен шетелде жүрген қазақстандықтар сол сайлау учаскелеріне барып, өздерін тіркеп, құжаттар арқылы дауыс беріп жатыр. Қолда бар мәлімет бойынша шетелде дауыс беруге тіркелген отандастарымыздың саны 14,000-ға жуықтапты. Бұл өткен жылғы президенттік сайлаудағы көрсеткішпен салыстырғанда 6,000 адамға аз. Естеріңізге сала кетейін, дауыс беру 20:00-ге дейін жалғасады. 9840 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Оның ішінде 65-і шетелдердегі Қазақстандағы елшіліктерде орналасқан. Дауыс бере алатындардың саны 9 миллионға жуық. Парламент мәжілісіне кандидаттардың тізімі 234, ал маслихат депутаттығына кандидаттардың тізімі 10825. Ануарбек, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Рахмет, Құрманбек. Бізбен тікелей байланыста болған Астана қаласынан орталық сайлау комиссиясынан Құрманбек Жұмағали болған еді.